алдағы жылдары ресейден елімізге импортталатын азық түлік көлемі артуы мүмкін бұл туралы сенат төрағасы мәулен Ашымбаев мәлімдеді Өткен ауыл шаруашылығы саласына бөлетін қаражат көлемі жыл сайын көбейіп жатса да елдегі тағам бағасы арзандамай тұр Ашымбаев жағдай бұлай жалғаса берсе ел сырттан келетін арзан әрі сапалы тағамға таңдау жасайды деген алаңдаушылығын білдірді за последние пять лет соңғы 5 жылда тек субсидия ретінде ауыл шаруашылығына 2 триллион теңге берілген соған қарамастан өткен жылы азық түлік импорты 20 пайызға артқан қыруар қаражат салынып жатыр алайда сырттан төніп тұрған қауіп те бар өздеріңіз көріп отырғандай ресей рублі құлдырау үстінде бұл дегеніңіз ресей өнімдері арзандайды деген сөз бұл біздің өндірушілер үшін тиімсіз сондай ақ әшімбаев әлеуметтік корпорациялар әлеметтік және өндірістік жобаларға арналған жерлерді мейрамхана мен коттедж салуға бергенін айтты мұндай заң бұзушылықтарды өткен жылы прокуратура анықтаған сондықтан сенатор төрағасы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялардың жұмысын реттейтін заңды қайта қарауды бойыншаспк сегодня недостаточно эффективно әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялар тұрақтандыру құруға алған қаражатты мақсатты пайдаланбаған кей ақша жеңілдетілген шарттармен еншілес компанияларға беріліп банк депозиттеріне салынған прокуратура еліміз бойынша барлық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорацияларды тексерген олардың барлығында дерлік заң бұзушылықтар анықталған